Ел-жаңалықтар. Шымкент қаласына жаңадан Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты сайланды. 44 жастағы Айгүл Қаппарова Өзбекстанға еші болып кеткен депутаттың орнына келді. Сайлау Шымкент қаласында өтті. Науқан барысында 4 үміткер ұсынылды. Олардың үшеуі өзін өзі ұсынса, біреуін қалалық мәслихат лайықты деп тапқан. Сол жаңа депутат 27 дауыс берушінің 23-нен қолдау тапқан. Еліміздің конституциясының сайлау туралы заңының талаптарына сәйкес сенат депутаты болып 30 жасқа толған, жоғарғы білімі бар, кемінде 5 жыл еңбек өтілі бар және тиісті аумақта кемінде 3 жыл тұратын азаматты ұсынула алады. Барлық конституцияға сайлау туралы заңға сәйкесілігі анықталып, сайлау шаралары уақытылы заң шеңберінде жүргізілді.